болашақты ойлаған қоғам ең басты мына балалардың тәрбиеленуінен, оларға қазіргі заманда бәсекелестікке дайын білімі мол заманауи технологияларды игерген сол жас ұрпақты тәрбиелеу. Ал енді соған жағдай жасау атқарушы органдардың басты міндеті. Аталған ауылдарға жақын маңдағы тұрғындардың қуанышында шек жоқ, өйткені ата-аналар таңмен таласып, оқушы балаларын шалғайдағы мектептерге апарып сабылатын. Әсіресе күз бен қыстың қара суығында өте қиын дейді ата-аналар. Бүгін бұл мәселеде өз шешімін тапты. Бұл Украина елді мекеніндегі оқушыларымыз осыған дейін Благодар орта мектептерінде, Қызылжар орта мектептерінде оқыған балдар подвозбен тасымалдау арқылы енді қазіргі таңда осы мектепке осы балдар жиналып бүгінгі күні осы мектептен өзінің сабақтарын бастауда. Украинка ауылындағы нөмірі 75-ші мектептің құрылысы өткен жылы басталды. 1-ші қыркүйекте 240 оқушыны қабылдайды. Математикалық бағытқа негізделген білім ошағында түрлі үйірмелер, спорттық секциялар жұмыс жасайды. Бейнебақылау жүйесімен жабдықталған оқу залы, медиатека да бар. Жаңа мектеп жаңашылдықтарға толы. Мұнда еңбек сабағына арналған 4 шеберхана бар. 2 шеберханада ұлдар керамика мен ағаш өңдеудің түр-түрін үйренеді. Ал 2 шеберханада қыздар үй шаруашылығымен айналысып, тағам әзірлеп, тігін тігеді. Күшті мектеп салынған үшін, осындай күшті керемет заттар сылаған үшін қызығушылығым, хоббиім деп айтуға болады. Өзіме қызықшылуды туындырып, өзім тігетін заттармен айналысуды өте жақсы көремін. Осы кабинетте әртүрлі тағамдар дайындаймыз. Міне мына жерде газ плитамыз, мына жерде арнайы осы столдары, қол жуатындары, қыздар тазалық талаптарына, санитарлық нормаларға барлығына сай. Осы жерде түрлі салаттар, дәмді тамақтар жасап үйренеді. Облыс әкімі Оңдасын Оразалин жаңа мектептерде маман тапшылығы болмасын деді. Қаланың бас ұстазының айтуынша, 2 мектепте де мұғалімдер жеткілікті. Биыл жоғары оқу орындарын бітірген түлектерді қызметке алған, тәжірибелі ұстаздар да тартылған. Информатикадан сабақ бересіз ба? Қайда бітірдіңіз? Қайда бітірдіңіз? Университет. Мен Шымкенттің Оңдасын Оразалин университетін бітірдім. Үш жаз адамын, педагог модераторым, 7 жыл еңбек өтілім бар, түрлі информатикадан. Бұл информатикаға мектеп. Нөмірі 76-шы жаңа мектеп Бекқұл Баба 1, Бекқұл Баба 2 тұрғын үй алаптарында, Белогор, Өлке ауылдарында, Анисан, Асан шаруа қожалықтары аумағында тұратын балаларды 100% білімен қамтуға мүмкіндігі бар. Оқушылар көркемдік, эстетикалық, интеллектуалды, танымдық жағынан дамитын болады. Осындағы мектеп Бекқұл Баба атындағы орта мектеп еді, негізгі мектеп еді. Енді қазіргі таңда сол мәселе, шоусындық мәселесі жойылды. Қазіргі таңда ол мектепте де осындай, дәл осындай проектімен 300 орындық мектеп ашылғалы отыр. Ол жерде де сол Бекқұл Баба атындағы ауылдың балалары толық қамтылатын болады. Үш ауысымдық мәселе шойлады ол ауылдағы. Бекқұл Бабада кезінде 100 орындық мектеп салынған болатын. Алайда ол жерде бала саны көп болуына байланысты, ол үш ауысымдық мектеп айналуына байланысты, өткен жылы жаңа құрылыс басталып, бүгін мінекей сол мектеп олда тапсырылуда. Ол мектептің ғимаратын біздер сол ауылдың балаларына қосымша білім беру үшін Ақтөбе қаласындағы Ақжелкен аула клубының филиалын ашу жоспарлап, соны жұмыстарын бастап кетеміз. Яғни сол ауылдың балалары қосымша білім берумен, яғни әртүрлі үйірмелермен қамтылатын болады. Жаңа оқу жылында 2 жаңа мектептің 1-ші класын 40 бала аттағалы отыр. Жалпы биыл облыста 15 мектептің құрылысы басталады. Гүлнара Жолжанова, Азамат Сауханов, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.